Күн яхшы болсун, баалы біздің қараушылар. Бүгін дүйсенбі, қаңтар айының 30-ы. Ертеңгі көрсетуімізді бастаймыз. Түн өнерді Балта ауылының сыйлы яшаушысы Қылышхан Умаровна Булатукова өзінің 80 жылдық мерекесін белгіледі. Бұл байрам оның Саулай әйеліне, юқларына, ем ауылына икон байрам болды. Ем біз бүгінлерді олармен жолықтық. Kılışkan Umarovna Bulatukova'nın tuğan günü Savlay Balta ауылына эстелик болгон. Не десес осы күнлөрдө совет аскерчилери биздин ауылларды фашисттерден босатканлар. Kılışkan'ın атасы аскерчилер менен бирге ауылына кирген. Эм кызынын атын да болсуна бермен. Коңсуп Савчедахи ауылына ногайлар кылыш кабак деп айтканлар. Соның үчүн да босаткан ауылына багышлап яңы туулган кызына Kılışkan деп атаган. Benim tuğan günümde 19 yanvarda savun avulda bile tanedi. Benim tenler, benim yukunlar, ne desin, ne meser ki yatırgan gün tuğam anın. İyi so gün, so teritoriyada sabajat etan, armiyaman atam gelip yaralı bol, kuşka vakta gağın. İyi onun son oğa invalidiniz bergenler. И а межитхан ыкылышкан деп эки атым болганы сезки совет 1 февралда ашылган согун менин атайым советке барып биздин кызыгымдыкса свидетель сама кеме деди атыгым деди ой мутхаман атын мына келин атындай көремен деди сул жерде жашай таган келин аты межитхан болгон сонун межитхан болуп жазылганмын и 10 класс окулушу мен межитхан экенимди билген жокмун Свидетель сварожения кеңізден заманда қарасам, іздеймін, таппаймын, межитхан табамын, өзімдікі жоқ. Соны мен білгенім межитхан екен. Соны себеп екі атлы болған межитхан. Деп біледі көбісі шеркешілер межитхан дейді, ноғайлар қылышқан дейділер. Соны мен. Екі яшауымда мен нәсіплі деп ойланамын өзімді. Не десең, менің түгірігімді Kardeşlerim, abdelerim, sinirlerim, kütüresi de begar uademler. Eki kardeşim var ya Osman kısıyı deyip. Eki o dana dünyada yatkan yerler gendir de olsun. Ömür ömürü olar, duvar mal asırap gegenler. Kısıyı traktorist bolu betken, sonunda zevedi ŞMTS bolu betken. Eki o da Osman орден Фирдай Ойславы бар кусуйда да экөө да сондай бек кылыкчы болгон атам менен анам да сондай кылыкчылар болгондор. Олар ана дүйнөгө кеткенден соң мен бир сүйүнүшүм кызым Матела мине мынадан барбаса соң мурадымга жеткизсе да и оң колум болуп мына менин кыш кийсе сеңилим Аминат мени жалгыз этпей мен менен бирге турады сау болсуңар көтөрөсүздөр. Вот. Bir yerim ağrıyıp desem, Aminat'ın oğlu Ruslan getip, harap turadı beni. Kılışkan Bulatukov'ın sağ ömürü tuğan ağılınan ayrılıksız. Bulatukov'lardın ataklı tuğumunda tuğandan son, ol ayel tüzgünde de tuğumun ağıstırmağın. Bu yıl birinci geri Kılışkan Umarovna 1 sentyabrde mektepke barmağın. Tek 80 yasına tolay atırganda sıylı tınşayuğa şıkkın. Сау яшауын ол балаларға еңді қиын дерслерді химия, ем биологияды берген. Ел сайын оның шығарған оқушылары медицина колледжілеріне, ем институтларына түсіп тұрғанлар. 1964 жылдан алып айтулы врачлар болғанлар. Сосы дерслерді де ол әлі педучилищеде оқыған заманда сайлаған. Ученіктерім сүйіндеділер. Орамнан озып кетеді сарды менен жерде. Аузын түбінде тұрсам тоқтап машинен. Машинерін қалдырып келіп, менің қасыма қолдарымды алып кетеді де, соған бек сүйінемін. Мен шығарған балаларым, әр кімі де өз орындарын тауып қол көтерділер. Міне біздің міне Саулай қырларымызды, Рәскелдиев Тимур сау болсын, жыл сайын несі урожай болса болмаса да, адамдарға артықты бидай да, секер да, май да, ұн да беріп, үлестіреді. Сау болсын көтері. Мен Руслан айтылған хирург Хабесский районда туып, Салай областьта біледі оны. Қайсы бірісін айтайын, Софья Матакаева. Тағы көп Салай, со бір класым, мен со Тимур Руслан Арның класслары Салайда.
Kötürüsü institutlarda kutulup, her kimi de öz oranlarında kılgat edilir. Biyoloji, kimya, enge sonday da dersler, yengil tuğul, o zatı verme. Sen so derslerde özün sayılas mı? Aşı, men педучилище оқыған заматында Ставропольский институт келіп ала танет алтын экзамен. Кейін заматында педучилище оқытан учителерім саулайды. Құмысы, мен әрі оқи таным, әр кімді история түскеге бар деділер бір оған әқамыне қадайында. Соңында химик, биологым маған именно и классный руководителем Хапширокова Екатерина Мухаджировна именно неге бар деді. Химия, биология бар, не десін химия. Öyle yanga развиваться клетка наука только химия варяхсын деди. Сонма мен химия биологияда выбрала, естественно, географический факультет кетсинде. Саврапольскийда сонма кутулдым. Мен айелиң ахында, Наталатын атасы ахында кайтып яшасыз, кайда сонда да эстеликли бир вакытлар болгон борлар. Ну, Наталатын айтым ата Наталатын атасы МТС де хулгаткен көп жылдар. Так, Натала басында мен врачка кутяк болганда намады, учитель болакмын деп. Сонун мен учитель болду. Өзү сүйүп барган педагогический педучилище кутулуп, ондан соң пединститут кутулду, ондан соң экономи Ростовский экономический те кутулду. Сонма себеп Наталадын жашагын ару болсо мен де сүйүнөмүн. Ну ойлонамын ушу Натала. Ну эч бир заматында менин жүрөгүмгө тийбейди. Көтөрүп бек разымын. Мына Наталама Амина тумам болсо зайтем деп турамын сондайлар. Вот. Даже мне бийыл кеме кызым медицинскийге түшүп калды. Кызымдыгын касында тур дегем бийыл жок бармай болок туман деп келди мына. Бір елді қалдырмай да шығады. Мектепте сен яныңда затын сүйген өзің оқушыларың да, оқытушылар да келіп жоқлайтын болар. Мен міне биыл сентябрьде шыққанмын неге, оға да кім қылғып кеметті. Соны сеп, ковидтен себе біраз ауырдым, школдан кеткеннен соң тағы да ковид болдым да. А школда оқыған заматтарымда бірінші директор Мамет Бейсаевич еді, Матакаев көте Бекиға демеді. Халит Исаевич оның бебесі. Оның соң директор Файруз Магомедовна болды, бұла Тукова. Соң Алимат Мингелбиевна ясықлар, ана дүниеде жүрек атқан ерлері кендетлі болсын. Асөле яс адем, ясыққан Мингелбиевна. Школда ару міне биыл ремонт етілді школымызда. Басқа тұр школдай көргөсүз де, мына өзүңүз көргөсүз Пека ар. Ну, мага повезло, что мен бек ару адамдар менен кылгат экенмин. Мен биринчи учитель Майша Жумаевна, Анна Ивановна биринчи учительдерим. Токтор Бактыгереевич менен эткенмин кылык. Мен бирге окутулганбыз 10-й класс Сапсачидахиде. Марьяна эң бек менин юук эмнем кыймам дейм сол кыймасым Марьяна Юсуфовна Матакаева язык мына бир жыл болду удана дүйнөгө кеткени. Педучилищте окуйт азаматымда Кулизар Меджидовна менен бирге окуганмын 3 жылда и мына экөөбүз да быйыл сентябрьде пенсияга кеттик. Ол былтыр толгон деп 80-ге но энте да кылгыт кыси келеди. Ну, кылгыт мен кеткенден соң ода кылып кетти пенсия. Вот. Вообще школдан кеткен келмейди, ошо балдар мен өзүмдү балдардын өз асындай болуп көрөсүн солардыр деп жашам. Школда туруп мен ауырган жеримди билмей таанам. Эртеңден кечке дейин школда балдардын арасында анаганы сөйлөйсүн, ал бир зат сурайсын, аларга айтасың. Ошентип күндөн кайтып кеткенин билмейсиң. А уже пенсия чыккандан соң үйдө Зәдетең білмей, аняқа-мняқа жүресін құры. Құшы бір газет оқисын, книгі оқисын, орынға шықсан, со балларды көресін, аняқа со қарын. Школға да баратыр адам боларсың? Мына айтымында екі айдың ішінде ауырып школға ойтып қатынамадым бек.
Баратак барама школга бармай болактуу не десең, школда звонок соголса мен эсип тураман. Бармасын матизерден карап балдардын кешиккенин көрсөм, чыгып даже бакыраман. Эмне эмек кешиктиң? Тез бар, тез звонок болган, тез кир деп. Мен атым нешиясына толса да, онун ниетлери бар. Алдыда этек бир муратлары бар. Мына бүгүнкү күндө мына артыңа да карап, алдыңа да карап, не зат акында ойланасың? Не зат алды белки этилмен затларың бар болар? Сөйле эң бек ойлана таанам. Со жиеним биринчи класстан алып бишиг окуйду, мединститутка түсөппен деп ойлонады. Sonun sol ezin medisinistika tüsse deyip kursu, sonu tülep duraman Allah'dan, son muradına yetsin deyip. En büyük muradım, Aminat, kızımın atıyla balalar ağırmasınlar, her kim öz muradına yetsin. Sok en büyük turgan sayınca Allah so kavga tohtasın, so kavgağa gitken yaslar, kimden balası olsa da anasına tırlığa gitsin, ya Allah deyip, keşe yatsam da, tursam da basıp sonu tülep yetemez söyle. Сүйүклү анасын улуу мерекеси менен кутлама узак Уренгойдан жалгыз кызы Нателла келген. Ама Нателла өзүн жалгыз деп бир да санамайды. Не десе, анын анасын сау ауыл өз анасындай болуп сыйлайды. Менин анам, менин күнүм, менин дүйнөм, ал менин анам. Бир адамды анасыз, айванды анасыз жашай алмайды. И ар балага да нүшесине да болсун. Ана керек. Мен анамман таң атса таң жакшы болсун деп анама азбайт деп мен сурайман. Кайтетсин сен анам деп үйлөдө сөйлөйбүз кеште. Менин анам бек сыйлы, бек арва дем. Ол куру мага ту ме саулай ауылга ана. Онун колунан бек көп бала үскөн и мен санайман мен жалгыз кызы туман кылышканым арамна да. Потому что кылышкан мен де икон айелим. Бизде бууну кайым двоюродные, троюродные кардашларымыз. Біз құрып бір әйел болып яшағымыз. И бір-бірімізді сыйлап, со еңбек разыман мені әдемілікті білдіргеніне, шоб әдемді таңлықты білдірген маға. Мен бек разыман анамға. Анам менің балаларымның балаларына да сөйлейшкім Аминочка оқымаға керексін. Амина менің анамның жолын алып баратыр. Тоже мне везде ол мед институтка нетет университетке түсүп болады. И айесинде өз навайындай биологияда көтөрүп бек сүйөдү. Көп жыл жашасын анам янымда. Саулык менин анамга. Мен анамсыз айтаман деп өзүмдү көтөрө билмеймин. Мен анама күн жарыктуу анамсыз. Со Алладан тилеймин. Жашасын анам көп янымда. Мына сол сүйүндүрүп бизди кардаш кабымды сүйүндүрүп бек сүйүмүн анамды. Бек сыйлайым анамды. Со Аллах со көп жашау берсин анама айылар. Кошкан Умаровнадын эң кичкей сиңдиси Аминат дайымда онун янында имсалай тукумунун атыман ога разылыгын билдиреди. Дүйнөдө эң таң, эң жаныплы, эң мол, эң ырскылы, эң кайым-кайт, эң бай адам ким деп сураса менен, например, Кылышкан деп айтпап алыппын. Не десең? Кылышкан сондай аруу адам. Мен аптен болмага да мактап айтпаймын, үшін мен де сонда деген адам. О, бізім қайым ем аптен болады, ем анамыздан соң анамыздың орнаған көтерез зат, білмен затымыз бар болса, всегда Кылышканнан сұраймыз. Бүгінгі балалар бізге ұсамайдылар деген ойды біз көп кере қайтаралап айтамыз. Ама бұл ойдың дұрыс болмағанын бізге сол балалар көрсетеділер. 9-шы класстың оқушылары Амаль Шутуков ем Дауд Катаганов врачтың кеспісін Кошкан Умаровнаның ярдамыман сайлағанларына шаат етеділер. Кошкан Умаровна менің бек сүйген учителім, көп затқа үйреткен, көп предметлермен қолданып үйреткен, микроскоппан қарап нетіп. Менде мұрадым бар өзімде, медколледжге түспеген. География, биология, химия оқытқан предметлер.
көп затпен помогать еткен сорай танем бекер айды, врач деген профессия. С детства барым келет анеды, врачқа кішкелей. Қошқан омарынамынды сөйленем, кішкелей. Дополнительный орғада язылған ман етілгемен барғаман. Ару аңғатады, спокойно, келеді аңғамасан еттіргере сорайды. Аңғатқанамсын сорайды, аңғас ба, аңғамасаныз көтеріңіз деп қолыңызды. Аңғамайтан адамдарды еттіргере аңғатады. Ару аңғатады, нерді қайып етейм, нерді қайып етейм, қайыққа түсеймінді сіз біле барыз. Құшқан Ұмаровна бізім мектепте биология, химия, география дәрістерді жүргізген. Біз балалар Құшқан Ұмаровнадың предметлерін сүйіп оқытаған едік. Биология дәрістерді Құшқан Ұмаровна бізге табиатты сүйіп сақлап үйретті. География дәрістерде біз әрбір халықтың яшауды үйреттік. Химия дәрістерде біз көп ученыларды білдік. Құшқан Ұмаровна білімлері бек терен. И ол бізге білімлерді бермеге шалысты. Құшқан Ұмаровна Булатукованың мерекесі Саулай Балтауына икон байрам болды. Оны құтлама 1964 жылдан алып оқушылары келгендер. Республиканың басшылығы да сыйлы оқытушыға өз разылығын білдірді. Мүлетлер ара қатынасылар министрінің орынбасары Сергей Гуско оға құтлау сөздерін айтты. От всей души желаю вам крепкого здоровья на долгие годы, семейного благополучия. Будьте счастливы в кругу верных, надежных и любящих вас людей. С уважением, заместитель председателя правительства республики Жанибек Юнусович Суюнов. Позвольте вам вручить эту юбилейную медаль. Значит, еще раз поздравляю. Республикамыздың Ноғай районының басшылығы да Құшқан Ұмаровнаның икон еткен әрекетіне ес берділер. За высокое профессиональное мастерство, значительный вклад в совершенствование образовательной системы. Филология ілімлерінің кандидаты Мария Булгарова өзі оқытушылардың әйелінде туған ем тәрбиеленген, ама Құшқан Ұмаровна оның бақытысында өз орнын тұтады. Құшқан Ұмаровна ол өкімет құлықшысы деп айтпа боламыз. Сол ісінде ол өзінің атын айттырған, ауылында мұтпаған, дайымда қолынан келгенше пайдасын тигізіп, сөйтіп өкімет құлығында да құлық етті. Ямағатшылық құлығы да сонадай үйкен, бек пайдалы қатын қызлардың сораулары, балалардың сораулары, оның дайымда оның ойында. Ноғай айтқандай өз үшін ұйқыласа да, халқы үшін түс көріп, ол дайымда сол әрекетті етуде, машалла деп айтамын, ең де үйкен еткен пайдасы қыралымызға, халқына ол оқытушылық құлығы. Білім, ілімі деген сөз Құранда 754 кере расады. Мұхаммед пайғамбардың айтқанымын, он адамды жазып, оқытып, үйреткен адам үлкен сауапты қалады. Құшқан Ұмаровна еткен 50-ден жыл артық мектепте құлығында көп балаларды өстірді, көп балаларды тура жолға салды. Күшімен, жанымен, заманында аямай сөйтіп құлық етті ол сол жылдарды. Мен есімде оның шығарған балалары 5-6 жылды олардың жетекшісі болып, мен өзімнің бебемнің класы есіме түседі, Матакаева Али Мұрзадың, ол ең сүйген оқытушысы еді. Олардың класылары өз алдына, міне бүгінгі күнде де айтылып тұрады. Не еткен құлықларымен, оқуларымен, білімлерімен, олар халқына
халқына ярдам етпеге күрескен адамлар. Олардың ішінде міне бүгін бар Софья Матакаева, ол үлкен құлықтарда құлық еткен, пайдасын халқына тигізген үкіметіне генерал дәрежесіне етті. Сөйтіп те олардың класларынан көп адамдарды айтпа боламын. Оның өстірген балалары міне бүгінде Ноғайға пайдаларын тигіздеділәр. Әйелдер түзгендер. Сонан себеп мен ойланамын. Қылышқан Умаровна бүгінгі күнде үкіметте белгілі оқытушы, сыйлы атларға тиесілі. Мен ойланамын, біздің бұрынғымызға қараған заманда Сүйінбекедің, Янбекештің біздің айтулы қысқа аяқларын жолын алып барған бір егіт қысқа аяқлы. Мен оға көп еллар сағынаман, бір денсаулық сағынаман. Енді де сол біздің арамызда сол ару сөзін, ақылы сөзін айтып, айтпаға амалы болсын, біз оны бек сүйеміз. Бүгінгі заманда 80 яс ол яшаудың тамамы тұл. Құлышқан Умаровна Булатукова болса, сау тұқымның тамадасы болып қалады. Сосы күнде енді алал ораулар толсынлар, халқымның сүйімін оға мұң кере қайтсын. Бағы қараушылар, сонман бізім ертеңгі эфир соңына келді. Қараңыз бізді кешкі эфирімізді.